Мұқағали Мақатаев, «Табиғат». Жанымды алсаң, алшы менің, бір түйір жерге түскен тамшың едім. Мұқағали жоғалса, қайтер дейсің? Артымда қалсын жерім, қалсын елім. Мен де бір жүріп кеткен сағымдаймын, қалдыр деп саған сірә жалынбаймын. Мәңгілік мекеніме жету үшін күніне қаншама рет адымдаймын. Кім білсін, қаншама әлі шырқарымды, кім білсін, қай күні сен қырқарыңды. Мұқағали жоғалса, қайтер дейсің? Жоғалтпасаң болғаны ұрпағымды.